Орда емес, оралман деген сөзге жабысты. Ал қандас деп шыққан не мәні бар? Түрікте қандас бізге. Мысалы үшін айтайық, бәрі қандас. Оралман деген сөзді құртты. Оны жағдай жасау туралы, миграция туралы сөз болу керек еді. Ал көтереді алады кетеді, дабырлап. Сонымен. Олар жөнінде көп жазатын нәрселер ойда бар көп нәрселер. Екінші мәселе, ол жазғанын шығаратын жер жоқ. Әлі біздің бас сөз бұрын қалдында отыр. Бірақ енді менің өзім сайтым бар. Мағауин.ком. Иә, оны көп жұрт біле бермейді, оны айту керек па, осындай неге мұндай нәрсе шығып жатыр деп. Тағы не бар айта берем, мен шаршамаймын. Аға, енді мына дін тақырыбы қалып тұр. Діни ахуал күн сайын күрделеніп барады енді. Бұл жөнінде мен бұрын шет жағалап қан жазғам. Бір жолым. Діни ахуал, дін деген, апиын деген. Маркс айтты, Энгельс айтты, Ленин айтты ма? Сол дұрыс сөз. Оның мәнісін тоғып жатқан жоқ. Апиын аз ғана қолданса ем. Көп қолданса ол ауру. Мен солай деп оғым. Ал айтылған сөзді. Ал енді қазақ 20 ғасырдың басында, 19 аяғында қазақ зиялылары, оқығандары, қайраткерлер неге қарсы күресті? Отарлыққа қарсы әрекет жасады, дінге қарсы күресті. Дін деген қараңғылық. Қазір бірақ алаштанушыларды діншіл етіп көрсететін бір сипат бар. Әзіре діншілдік түкке керек жоқ. Бізге мәселе сұмдық болды, діншілдік деген. Дін емес, ғылым білім жеткізеді мәдениетке. Мешіт емес, мектеп. Діншілдік өте күшейіп кетті, және ана неге сусап отырған жұрт бірден ойбай мұсылманбыз деп. Мұсылмандықтың қанша пайдасы бар? Иманымыз дұрыс ал. Ла илаха илlallah Мұхаммед Расулалла. Алла бір пайғамбар қалды. Ал енді оның ар жағында бізге арабтың не керегі бар? Арабтың діншілдігінің. Мысалы үшін айтайық. Оның бәрі бізге жат, табиғатымызға жат нәрсе. Сондықтан діндарлығына көп зиялылар, көп қайраткерлер жаппай хат жазды. Салафизм, ваххабизмге қарсы. Жалпы діншілдікті азайту керек. Мен одан да қолым тимей жүрді, жазам ба деген ойым бар, мен таратып айтпайын. Жалпы қазақ дінден арылу керек. Кәдімгі зиялылыққа жету керек. Зайырлы мемлекеттік санаға жету керек. Қазір әсіресе балаларды бұзып бара жатыр. Көп нәрсе көп. Енді ойламаған жерде дін қазаққа қайшы болып шықты. Бұл діндарлар ойбай қазақтың дәстүр салтын сақтаңдар демейді. Қазақтың дәстүр салтына қарсы. Сол киіміне қарсы, киімдер жаңағы пәренжіден басқасының бәрі бар. Содан соң барып қазақтың тілін білдіріп бітті. Ең аяғы бейіт тұрғызуға қарсы. Келін сәлем бермеу керек. Қазаққа қайшы нәрсе, қазақты құртатын нәрсе соның бары. Сондықтан ол жай ғана тыйым емес, біразына заң жүзінде шара қолдану керек. Кеше, мысалы үшін айтайық, мынау салафиттер бірдеңе деген. Соның насихатшылар бар көрінеді. Мен нақты білмеймін. Енді анық нәрсе Назарбаевтың бір інісі. Қазір жиен деп қой, жиен емес, інісінің баласы. Отыр қазір. Мемлекет тарапынан, Назарбаевтың өзінің тарапынан қолдау болды. Өйткені ол қазақты екіге бөледі. Оның насихаты үкіметке қарсы болмау керек деген. Ми айналып жүреді. Билікке тиімді болмасында. Мемлекеттік ұлттық санадан айырады. Сондықтан мемлекетке қарсы жасалған, қазақ қарсы жасалған қылмыс болатын. Мен енді арнап жазам деп отырмын. Айтатын сөз көп бұл тарапта. Қалай болғанда да біз алдымен қазақ болуымыз керек. Аға, енді жалпы қазаққа дін қашан келді, қашаннан бастап қазақ діншіл болды? Оның тарих белгілі бол. 7-ші ғасырда келді. 8-ші ғасырдың басында келді. Содан біздің шын діннің басқа діндермен аралас жүрді. Күшейген кезі, кімнің кезі? Өзбек ханның кезі. Алтын Ордада. Содан күні кешеге дейін қазақтың діні белгілі мөлшерде
ақылға сыйымды болды. Соның өзінде күшейіп бара жатқанда Димашқасының басында біздің зиялылар дінге қайшы шықты. Иә. Кімдер бар олардың қатарында? Алаш зиялыларының қатарында нақты кімдерді атайсыз? Енді Сұлтанмахмұт жазғаны бар, дін деген, дін туралы. Басқа зиялылардың жазғаны бар. Енді аға, мына сіздің ең басты еңбектеріңіздің бірі жыраулар мұрасы ғой? Жыраулар мұрасы. Иә. Осы оқыдық, жаттап өстік. Дегенмен кейінгі бір жылдары 10 ғасыр жырлайды болып жинақ басылған екен. Соның қатарында редколлегия мүшесі деп сіздің есіміңіз тұр. Бекболат Тілеухановтың есімі тұр. Содан кейін Доспамбеттің жырындағы тәңір сөздерінің барлығы Аллах деп өзгертілген. Аллаға өзгертілген. Бұл енді әдебиетке, тарихқа жасалған қиянат емес пе? Неге ондай қадамға барады? Ең үлкен еңбегім ескі жыраулардың мұрасын қалпына келтірген дедім. Мен жазғаным бар. Егер мен болмасам, басқа бір жазушы болатын еді. Ал мына жыраулардың әрқайсысы бір ғасыр деп. Мен оны жас кезімде, жігерлі кезімде ғаламат күш жұмсап қалпына келтірдім. Оны менде жазылған бәрі де. Оны жарыққа шығару қаншама қиындыққа түсті. Қаншама қудалау болды. Қаншама жүйкем тозды. Ең аяғы Мәскеуден кітап шығару үшін де. Енді оның бәрі жасалған еңбек, оның бәрі прозаның есебінен болды. Енді ол заман өткен кезде ол пайдалана беру болады. Мысалы үшін кімнің Абайдың алғаш жинағын шығарған Бөкейханов қойым. Бөкейханов келіп, Абайдың ауылына келіп, өлеңдерін жинаңдап тапсыра береді. Кәкітай деген інісі, Кәкітай жинастыра бастайды, жоғалып кеткен, таралып кеткен, қолжазбалар сақталмаған. Бір үйге келеді, сен Вадимді беріп қой қайда деп. Анау жоқ дейді, жыртылып қапты. Басын ғана береді. Ренжіді дейді, оны неге береді? Оны Бөкейхановтың тапсырмасыменен, Бөкейхановтың нұсқауымен жасалған нәрсе. Барағанский деген баспасынан шықты. Ал енді әрбір Абай туралы сөз айтқан кезде, соны алғаш рет Бөкейханов шығарып еді деп айта бермейміз ғой. Зерттеудің. Сол сияқты алдаспанда шыққан нелердің бәрін пайдалана береді. Ол аз болғандай, менің жазған өмірбаяндық деректерімді атымды айтпай пайдалана береді. Оның бәрі халық үшін жасалған нәрсе, мені қуып түбіне жете алмайсың. Бізде әдебиеттану ғылымы өте төмен қалған. Әдебиеттану ғылымы артта қалған. Неге? Оның бар отарлықтың жардап, сосын даммаған несінде болады ғой. Даммаған салалар бар қазақ несінде. Мысалы, шәкерімді тану. Мен Ленинградта шығардым 78 жылы. 7-8 жыл соңында жүріп, ешкімге айтпай жасырып жүріп шығардым. Алғаш рет. Және шәкерімнің ғылыми өмірбаянын жасадым мен. Әдебиетті көрдім. Одан бұрынғының бәрі бос сөз. Шәкерім болыпты деген ел аузында жүрген сөз. Ана Тәжібаевтың кезінде бір ауыз бір бетке өлеңдерін берді, Шәкерім деген ақын болды деп. Бәрі бос сөз. Шәкерімнің әдебиет тарихындағы орнын мен тағайындадым. Шәкерім мақталған бетте бірнеше мақала жаздым мен. Ең бастысы совет заманында. Ал енді сонда Шәкерім 100 жылда болғанда кітап атаусыз қалды. Баяды Қазақстана. Біреулер жазыпты, ойбай, қысым азайған кезде шықты деп. Қысым ешқандай азайған жоқ. Мен әйтеуір соттап жіберген жоқ, заман өзгерген болатын кезде. Мәселе әдебиеттану ғылымының артта қалғандығы. Бәрі де. Әдебиетін артта қалған. Әйтеуір қазақ әуел баста әңгімешілік халық болған, сол себепті қазақтың прозасы дамып біраз жерге барды. Ал басқа салалардың бәрі тарих дегенде мешеу қалған, ең артта қалған ғылым қазақтағы. Мен тірнектеп жинап таптым. Бүкіл революциядан бұрын шыққан 500 кітапты, академиядан 1800 папка қолжазбаны ақтарып қарап, бәрін соны тірнектеп бір жолдан жинап, бір өлеңнен жинап. Яна, менде де айтасыз ғой, қорғаған кезде бір кісінің есімін айтасыз. Шал киізді, шал кез деп, Әлкей Марғұлан. Шал киіз деп жазылған барлық жерде. Орыста да солай жазылған бәрі шал киіз. Арабша солай жазылған. Мәселе ол еңбегін қанша бағаланған емес. Мәселе ең бастысы идея не? Қазақ деген халық болды. Қазақ хандығы деген қазақ ордасы мемлекет болды. Сол мемлекеттің жоғары дәрежелі әдебиеті болды. Бізге сақталмағанмен толық сақталып жұрнағы жетті деген. Мәселе сонда. Оны кім тапқаны, оның мәнді емес. Бірақ оны зерттеушілер білу керек, айту керек. Соған құралған идея. Мен 24 жаста болатынмын. 24-25 жасымда жазып біттім.
28 жасында жарияға шықты, Есенберлі бастырып шығарды. Одан бұрын мақалалар түрінде 20 шақты мақала шықты, өлеңдер жекелеп шықты. Содан кейін сол Есенберлінің қолдауыменен баспада өзім отырған орынбасар болып алдаспан жинағын шығардық. Оған қарсы жорға ашылып алдаспанды отқа жағып турап жүрді. Екінші жыл қайта бастырдық. Оның бәрі күрес, оның бәрі жүге кеткен, қажыр қайрат кеткен менің бір беткей жаңағы мінезімменен сенімнің арқасында жарыққа жетті. Әйтпесе қоя соға болады. Енді жаңа Алаш зиялыларын айтып жатырмыз. Кейінгі кезеңдерде осы Алаш зиялыларына арналған бір қатар фильмдер түсірілді. Міржақып Оян қазақ сериалын өзіңіз көрген сияқтысыз. Пікіріңіз қандай? Өте жақсы. Өте жақсы таңғалар жағдайда жас жігіттер ғой. Саналар уланбаған. Әртістер де бәрде. Бірақ бір ғана нәрсе ақырында бір жас жігіт барып ана министрге барып Міржақып деген былай, Міржақып былай деп сөйлеп шығады, содан кейін болады. Олай емес, ондай оқиға болған жоқ. Арнайы комиссия болды. 30 адамнан құралған. Шәкерімнің комиссиясы болды алдыменен. Шәкерім комиссиясы мені кіргізбей тастады Өзбекәлі. Өйткені мен жазғам. Өйткені мені кіргізбей Шәкерім мен ақтап шыққан болам. Алдында кітапқа шықты ғой. Әйтпесе Өзбекәлінің өзі шығарған нәрсе болады. Онысы шолақ болды. Кейін комиссиялар енгізді мені. Аймауытов ақталған, Мағжан ақталған комиссиялардың бәрінде. Бірдекілі кері тартып атқан адамдар болды. Бастаушы Жабайқан Әділ деген философ болды. Марксшіл философ. Бірақ көзқарасы дұрыс болды. Содан кейін Міржақыпқа арнайы комиссия болды. Біз комиссия қорытынды шығарып бердік. Содан кейін барып қана ақтамауға амалы қалған жоқ. Ұқтың ба? Біреу барып министрге алған, бұл енді сценаристің қатесі, оны бүкіл халықтық қолдаудың арқасында. Мен сол кезде күзді күні Жұлдыз журналының шаруасымен жазылымға байланысты арқаны араладым, Қарағандыда болдым. Қарағандыда үлкен кездесу болды бір Ақтөбе залда университетте. Сонда мен айттым, міне Шәкерім ақталды, Ақаң ақталды, Мағжан ақталды, Аймауытов ақталды.